Келіндер бәйгесі көгілдір экранға қайта оралды. Біз жаңа маусымды үйлену тойларының астанасы Шымкенттен бастаймыз. Бұл жақта тойды жұрт көпке дейін аузынан тастамай, айтып жүретіндей етіп жасауға қалыптасқан. 4 тікұшақтан тұратын жас жұбайлар кортежі мен салмағы 1,5 мың келі болған 4 метрлік тортты есімізге түсірейікші. Шымкент ірі өнеркәсіптік және мәдени орталық. Ол еліміздегі ең танымал туристік орындардың алдыңғы үштігіне кіреді. Оның айналасында сәулет өнерінің інжу маржандары мен қасиетті мекендер орналасқан. Бұл жаққа міндетті түрде келіп, соларды өз көзіңізбен көріңіз. Ал келіндер бәйгесі бұл жерден ең көңілді де қызық болып өткен үйлену тойын іздеп жүр. Жобаның ережесі өте қарапайым. 4 қалыңдық бір-бірінің тойына барып, оны 4 номинация бойынша бағалайды. Қалыңдықтың бейнесі. Макияжында кірпігінің жасанды екені көрініп тұр. Диадемасы бұрынғы стиль. Мейрамхананың сән салтанаты. Посудалары да, оформлениесі өте нашар болды. Той дастарханы. Қамыры кәдімгі май, сап-сары май. Және әрине ойын-сауық бағдарламасы. Даже тамадаға беріп қойсаң, ана жердің бәрін төңкеріп, өздерінің басқа балаларына деп кететін сияқты ол жерде. Бәсекелестерінің тарапынан өзгелерден гөрі көбірек ұпай жинаған қатысушы апта жеңімпаз атанып, күйеуімен бірге романтикалық саяхатқа аттанады. Бұл аптада үздік атану үшін шымкенттік қалыңдықтар күш сынасып жатыр. Бірінші болып тұрмысқа жадыра шықты. Бәсекелес бикештердің ойынша ауылдың тойы өте жақсы деңгейде өтті. Тойдың шоу программасына қоятын бағам 15. Потому что ол жерде биледік, ойнадық. Келесі жолы Диана тойға шақырды. Ол кештің басты ерекшелігі шетелдік 4 тамада болуы керек еді. Бірақ Ташкентті шетел деп санамайтындар да бар екен. Шетелдің адамдар деп африкалықтарды айтатын. Дегенмен көрші елден келген қонақтың өнері қыздардың көңілінен шықты. Ташкенттен келген күйеулері маған ұнады. Солар плюс болды. Солар негізі тойды көтерді. Диананың тойында бәсекелес бикештердің бәрінен бұрын дастарханға көңілі толмады. Дастарханда зат аз болған сияқты. Мен үшін бір келеңізіп бұсой болып көрінді. Ал кеше өткен Нұргүлдің салтанатты кешінде той төрешілері тамаққа лық тойды. Жылқын еті жұмсақ болды. Анан жеп, прям шайнап отпайсың. Но прям ауызға салғаныңыз ерейтіндей. Енді басқалардың жей алмай қайтқан. Менің аспансамен беретін бағам 15. Ал қалыңдықтың бейнесіне келгенде қыздар жылтырақ аз болды дейді. Макияж кішкене көзіндегісі тоны ашықтау, сосын білезік көп болу керек сияқты деп ойлап қалдық. Негізінде прическасы мен фотосы простой болды, без ничего, ешқандай жылтырағы жоқ, тасы жоқ, ондай кружева без ничего болды. Шоу бағдарлама бәсекелес бикештердің делебесін қоздырды. Диана тіпті тойдың вайбына ілесіп, бидің түбін түсірді. Прям уже сол жерден шығардым деп айта аламын мен. Көйлегі торы болғаннан кейін, соны сейден қатты қорқтым, өрден кетем екен ести деген деп. Бірақ мәселе көйлекте болмаған сияқты. Бәсекелестері мүлдем басқа нәрсені уайымдапты. Енді қорқыныш басымырақ болғадыр. Соны ойладым мен, кішкене қорқыныш дейін көбейіп кетті. Нұргүлдікі одан сайын кішкене жоғары сапада болып жатыр. Жеңіске бір қадам жақындау сияқты болып қалды. Меніңше Диананың қорқынышы орынды. Сондықтан деп ойлаймын, Нұргүл жеңіп кете ма деп. Нұргүлдің тойы барлығын қосқанда 135 ұпай жинады. Диананың тойы дәл осындай бағалған еді. Бірақ неге екені белгісіз, қыздар уайымдап қалды. Нұргүлдің тойы өте жақсы өтті, мен үшін бәсекелес бола алады. Бүгін осы жарыс апталығының 4-ші тойы. Болашақ фармацевт-технолог Сымбат тұрмысқа шығады. Ол 350 адам қонақ болатын тойға 8 миллион теңге жұмсауды жоспарлап отыр.
Мен есімім Сымбат, жасым 20-да. Менің тойым есте қаларлықтай ерекше болатынына сенімдімін. Тойымыз барлықтарыңызға ұнайды деген ойдамын. Бір көргеннен басталған махаббат. Енді біздің аналарымыз бірге жұмыс жасайды осы Шымкент қаласында. Случайность дейді ғой, случайность деген нәрсе жоқ. Енді анам осы Сымбаттың суретін көрсетті. Жаңағыдай құрбымның бірге істейтін қызы деп. Сол кезде симпатия пайда болды. Көзіне ғашық болдым, әрине, көзінен баурап алды. Одан кейін нөмірін сұраттым, нөмірін алып беріңіз, сөйлесіп көрейік деген секілді солай басталды басы. Мен енді анамның айтуы бойынша танысып көрейін дедім. Басында енді ештеңе білген жоқпын. Мен Асылхан түрін де көрмегенмін, ешқандай информация білмеймін. Просто сол анамыздың бірге жұмыс істейтін подругасы екенін ғана білем, болды. Есесіне жігіт оның көзі үшін бәріне дайын еді. Асылхан негізі романтик. Танысқанымызға 2 күн болған кезде сыйлықтар жіберіп үлгерген, таныстығымыз үшін деп. Асылхан бойжеткеннің жүрегін онлайн жаулап алды. Тек соның бәрін офлайн кездескенде бүлдіріп алмау керек болды. Бір айдан кейін келді Сымбат Шымкентке. Сол кезде жолықтық. Келетін кезінде прям менен қатты қуанған шығар, келе жатсың депші. Мен келгеннен кейін примерно бір аптадан кейін жолығамын деп ойлағам. Бірақ андай уже пойызда келе жатқанда жақсы келатсың ба деп прям қатты жазып, қайта сөйтіп прям келесі күн жолықтым ғой. Асылханның көңіліне қарап. Кешкі асқа шақырдым, әрине. Кешкі аста шай ішіп отырып, әңгімелесіп, одан да қатты жақынырақ білісіп дегендей қарым-қатынас кездескен екен өрбіді. Қыз бен жігіттің ортақ әңгімесі көп болып шықты. Екеуі де фармацевт, екеуінің анасы да медик. Мен негізі адамдармен сөйлескен кезде грамотный стиль ғой. Сол жағына қатты қараймын да. Солай сөйлескен кезде грамотный сөйлеп, менімен жасты ғой негізі. Менен үлкен адам сияқты, ағам сияқты болсын, бір ақылын айтып, всегда неғып отырады. Өзінің жақсы жақтарын маған көрсете білді. Қандай случай болса да ақылға салып шешеді. Қатты ұрыспайды да, оны не істемейді, былай істемедің ба деп те айтпайды. Бұл кінә менен болса, ладно дейді, бірге түзетеміз. Сымбат өзінің іздеген адам екенін Асылхан бірден түсінді. Сондықтан көпке созбады. 3 айдан кейін маңызды қадамға барды. Осы адамға тұрмысқа шығамау деген сияқты. Кішкене өзінде ой болып бастаған кезде, уже сразу предложение жасады. Өзіме сенімді болдым, енді болашақ менің жұбайым, маған керек адам осы деген секілді. Бұл ой мені бір апта мазалады. Қалай жасасам екен, қалай істесем екен деген достарым ешкім шақырған жоқпын ол жерге. Сымбатпен оңашада болғым келді. Сымбатты шақырдым, саған бір сюрпризім бар дедім. Негізі предложение жасайтын күні мен предложение жасайтын білген жоқпын. 15-10 минуттан кейін уже машинаның сыртынан байқап қалдым, ана жерде жазудан. Но ондай уверена болған жоқпын. Қуандым, уайымдадым, сол кезде түрлі чувство болды. Қорқыныш болған жоқ, себебі взаимно дейді ғой, отношение. Болды да бұл кісіден, маған бұл да бере алды өзінің барыншасын. Сымбат деген кезде, әрине ол кездегі қуанышты айта мүмкін емес. Өте керемет сезімде болдым. Жігіттің қызға сөз салуы өте жоғары деңгейде өтті. Енді тойды да солай өткізіп, бас жүлдені жеңіп алуға екеуінің шамасы жетер ме екен? Жобаға, сайысқа қатысқаннан кейін келген адам жеңгісі келеді ғой. Келген адам бірінші орын алғысы келеді. Дайындық жақсы болған, басында бұл жоба қатыспаса бұрын өте жақсы болған, бірақ осы жобаға қатысқаннан кейін кез келген бір кішкентай мелочь нәрсеге де көңіл болып, одан да жақсы жасауға тырысып жатырмыз. Сымбатты қатты мойындап сұрамайтын. Жобаға қатысқан екен жайлап сұрай бастады, той қалай болады, мынау қалай, мына қалай деген секілді. Әрине ең жоғары деңгейде өткізіп ұтып алғымыз келеді. Әрине қыздармен тойларынан кейін барынша енді түзетуге минустарын тырысып жатырмыз барлық жағынан.
бұйырса тойымыз жақсы өтеді деп ойлаймыз. Көп ұзамай бәрі белгілі болады. Сендер жеңіске жетесіңдер, немесе жеңілесіңдер. Бұл аптада біздің жас жұбайлар бас жүлде. Қазақстанның ең көрікті жерлерінің бірінде белсенді демалыс өткізуге арналған жолдама ұталады. Алматыдан небәрі 200 шақырым ұзап шықсаңыз, 12 миллиондық жыл тарихы бар, ұшы қиыры жоқ тасты лабиринтке тап боласыз. Бұл өңір солтүстік Америкадан еш кем емес. Жас жұбайлар Көлсай шатқалында жатқан 3 көлге жол тартып, атпен серуендеп, жұмбағы мол Қайыңды көліне барады. Жоба жеңімпаздары тау көлдерінен кейін Шонжыдағы ыстық суларына бой жылта алады. Бұл жерде 150-ге жуық бұлақ бар. Суларының химиялық құрамы әртүрлі. Бәрінің де шипалы қасиеті бар. Америкаға бару міндетті емес. Адам сенгісіз ғажайыптың бәрі өз жерімізде, туған Қазақстанымызда. Бүгінгі той Ленгірде өтеді. Бұл аудан орталығы Шымкенттен шамамен 30 шақырымдай жерде орналасқан. Осындай маңызды күні сымбат салонға сағат күндізгі 2-де келді. Айтарлықтай батыл шешім. Қандай образ таңдадыңыз? Нежно болу керек, и плюс көзім кішкентай болмай үлкен көрініп тұрса, выраженный болып тұру керек. Сымбат не болды? Қанық бояулы, үлкен көзбен бәсекелестеріңнің жүріс-тұрысын қадағалап отырайын деп бедің? Қандай ощущение болып тұр өзіңізде? Свадьба? Ойым да менде. Ойым бар, конечно. Негізі меніңше басты жуып алу керек, прическаға. Жуып қоямыз да полотенцемен. Сөйтек шумызымен шашым жугіріп қатып қалған. Тезірек жуыңдар, кір-кір бас төрешілердің сканерінен өтпей қалады. Чем басқары қарағанда сын менде көп болатын шығар деп ойлаймын. Енді басқарын бәрін тойын көргеннен кейін мен финальна болғаннан кейін салыстырып қарайды ғой. Әрине, сондықтан жуылған шаш пен жуылмаған шашты бірден ажыратады. Болды, енді тап-таза баспен тойдың макияжына кірісе беруге болады. Оған ұқсайды, мен өзімнің ойымдағыдай макияж жоқ, көрген жоқпын да. Мен нежный болған қалаймын. И плюс сол нежный, плюс көзімді әдем көрініп тұрса деймін да, выраженный болды. Я примерно сделала то, что она попросила. Макияж әзірге сымбаттың қиялында ғана жүр. Мына шебер қалыңдықтың күткен үмітін ақтай ала ма? Кішісін жабыстырмайсыз ба, мынаны именно тұрғаны. Он мне мешает прям. Вот. Мешает? Да. Убрать его, да? Да. Кішкентайын жабыстырмыз, едесе жоғары жабыстырмыз, мешает мне. Ну, у нее дискомфорт был, поэтому убрали, заново делаем. Бүгін қалыңдыққа барынша жайлы жағдай жасалу керек. Бәсекелестер атты жайсыздық онсыз да дайын тұр. Қыздармен негізінде біз конкурент болғаннан кейін бір-бірімізге қатты қарайды деп ойлаймын. Қатты қарайды дегенде мелочтарды көп байқайды жатыр. Главное, қобалжымаса болды, шешім бата. Психовать етпесе болды. Ұрысқысы кеп тұрады да, бәріне жан-жағында болады. Жамандамыз мені, олай. Дұрыс сымбат, құрбығыз сенің жаныңда болуы керек. Макияж дайын, енді жуылған басты сәндеу қажет. Не слишком гладкий, не слишком объемный будет. Солай жинап. А так, мына жақ түзу болсын бе, или кішкене мынайлар шығарайын ба ребрышкалар? Давайте ребрышки, они с ними красивее получится. И артын төмен пучок жасайсыз. Бастысы алатын бағаң төмен болмасын. Шыныңды айтшы, қандай көзір дайындап қойдың? Мамамыз енді тойда жүрген адам болғаннан кейін
сол кісі бар жақсы жасайды деп ойлаймын. Той саласында жұмыс жасайды. Сымбаттың той дайындығына онша көңіл бөлмеген себебі енді түсінікті болды. Осы саланың маманы енесіне сеніп жүр екен. Қыздар туралы, қыздар қайда отырғызамыз, ол туралы сөйлескен жоқ, уақыты болмай жүр. Әй Сымбатай, төрешілерге орын партерден тиюі керек екенін білмеуші ме едің? Әйтпесе ештеңе көре алмайды, бағасын да бере алмайды. Бір түрлі болып тұрған сияқты ғалымды бөлгеннен. Ай, көзім ауырып жатыр, ұйқым жатыр. Көзім ашып жатыр, ұйқым жатыр. Ұйқыңыз келіп отқан шығар. Шаршағам ғой. Ұйқым келіп отыр. Когда человек спать хочет, көзі ашиды ғой. Сымбат, ұйқы сұрап жүрсең жеңіске жетуің екталай. Ең болмаса өз бейнеңді қадағалашы. Артқа қарай кәдімгі тартып тұрған. Өйткені ұзын ғой. Кәдімгі тартып тұр артқа қарай мен шашым. Қолыңа ұстап алшы былай. Өйтіп жүргім келмейді. Тез арада қайта жөндемесе қалыңдық бәрін қырып жоюы мүмкін. Енді тартып тұрған жоқ. Тартып тұр, не так уж бағана қалай. Қайда тұрған? Орап тастаймын ғой. Не будет мешать? Нет, не будет. Кінәмшіл қалыңдық сабасына түскен сияқты. Соңғы штрихтар қалды. Все, ну? Давай теперь зафиксируем. Ал енді тезірек қимылдап, арманың айналған көйлекті ки. Таңғы дайындық артта қалды. Енді көтеріңкі көңіл күймен өз өзіңді сүйсіне тамашалауға болады. Шаршадым, и тут жарко, уайымдап жатырмын, қатты сөзім екен. Қазір тоқтай тұршы сөздерін басы құрастырып алайыншы. Қазақша жетпейді, не орысша жетпей миым ашып жатыр ғой. Құрбы қыздың сөзі шын сияқты. Ұрысқысы келіп тұрады да, бәріне жан-жағында ғой. Абайлаңыз, қалыңдықтың жүйкесі жұқара бастады. Блин, миыма тым сөз келіп тұрған жоқ, данный момент. Тым сөз келіп тұрған жоқ. И мен ештеңе сезініп тұрған жоқ, айтқым да келіп тұрған жоқ. Сөйлегің келмесе өзің біл, сенің орныңа бәрін енең айтады. Менде той болған жоқ. Өзім той көп болмаған ақ көйлек кимегендіктен осы ұлым менен келінімнің тойы бір ерекше, бір тамаша өтсін деп бұл тойға үлкен дайындық жасап жатырмын. Әрбір деталін, әрбір сәтін, орысшалап айтқан кезде точ дейді орыстар, сол нақ дәлме-дәл қандай адам додаға қатысса да бірінші орын аламыз деген сенімі болады ішінде. Сол себептен мен өзімнің ішкі, айтады ғой орысша айтқанда, интуиция дейді ғой, ішкі түйсігім солай деп тұр, 99.9%. Онда ішкі түйсігіңізді тексеріп көреміз. Айтқандай, той төрешілері жиналды, енді үміт пен күдікті серік етіп, соңғы тойға бара жатыр. Естеріңізге сала кетейік, келіндер бәйгесі бұл аптада Шымкентте жүр. Еліміздегі бірегей әрі ең көне дендросаябақтардың біреуі осы қалада орналасқан. Айтсаң сену қиын дегенмен, осыдан 45 жыл бұрын бұл жер қаланың қоқыс төгетін орны болған еді. Ал қазір шымкенттіктер бұл саябақты қаланың өкпесі деп атайды. Мұндағы ағаштардың саны 500 миллионнан асады. Сондай-ақ кезінде әлемнің түпкір-түпкірінен әкелінген 1300 түрлі бұта өсіп тұр. Бұл саябақтағы өсімдіктердің кейбір түрлері Қазақстанның басқа еш жерінде кездеспейді. Бүгінде Шымкент мемлекеттік дендросаябағы саяхатшылармен үйленіп жатқан жастар міндетті түрде келетін орынға айналды. Сонымен біздің сыншылар бұған дейін 3 тойға қатысты. Бүгінгі тойдың мәселесін де май шаммен қарауға дайын. Айтқан еді, ол кісі этностильде өтеді деп. Этностильде болады. Жол кішкене алыс болды. Примерно бір сағат 10 минуттай болды. Әрине жадыра, шұбарсу, ленгірден көрі жақындау, бірақ жол ұзақ деп бағасын төмендетуге болмайтын шығар.
соңғы той болғаннан кейін біраз нәрсе күтеді екенсің, біз жасамаған Иә, қателік үш тойды да жасамасын көрді. деген сияқты. Иә. Бізде 3 невестаның тойынан кейін біраз уақыт болды. Соның арасында дайындалып та үлгеруге болады. Бәрібір де түбінде тойдың кішкене бір қателігі болады ғой ортада. Әрине, Идеально болмайды ғой. Иә. Әңгімені қойыңдар. Мінсіз болмайтын тойға кіріп, қателік іздейтін кез келді. Мынау фотосын алып тұрмын, маған ше. Ерекше екен, иә? Мынада күшті, әдемі. осы ерекше түсті. Сымбат, мен ол үйге әлі бармағандықтан, мен ол жақтың тойынан еш хабарым жоқ деді. Хабар болған сияқты, өйткені кірген кезде баннердің қасында өздерінің суреттері тұрды. Романтичный, күшті көрінеді көзге. Эффекті барлығы. Баннерді кішкене өзгерту керек еді. Өйткені гүлдер әр жерінде тұрды. Андай болады ғой, мына жерінде біреу, мына жерінде біреу. Сондай болып тұрды ғой. Знадым, что ресторан екен, иә? Иә. Әдемі екен. Ана жер беташарға дайындап қойыпты ғой. Беташар, иә? Столдарды көрейік. Залдың өзіне кірген кезде, залдың іші де әдемі. Мен негізі біздің той болған ресторанға ұқсастық таптым. Әрине, өз мейрамханаңа ұқсайтынын айтқаннан кейін әдемі емес деуге аузың бара қоймас, ал жадыраға бәрібір. Ресторанның іші енді бірандай кірген кезде ойланып қарап қаласың. Ресторанда жастар түсетін лестница бар ғой, главный. Сол жерінде гүлдері болды ғой лестницасында, сол үстіне арасына жасыл гүл қосқанда ресторанның несіне дизайнына келетін еді. Енді осы да әдемі тұрды, бірақ ол на советую айтылған нәрсе да. Я, мейрамхана сенің осы дизайнерлік кеңесіңе құлақ асатын шығар. Бұл аптада біз шырайлы Шымкентте тойлап жүрміз. Бұл жаққа адамдар қасиетті жерлерді аралап, көкжелек жамылған саябақтарда серуен құрып, ұлттық тағамдардың дәмін татуға келеді. Рухани мәндегі ең басты ескерткіштердің басым бөлігі Сайрам шағын ауданында орналасқан. Бұл шаһар баяғы заманда Испиджаб, Ақ өзеннің жағасындағы қала деп аталды. Оның тарихы 2000 жылдан асады. Ол орта ғасырларда Ұлы Жібек жолының бойындағы басты шаһарлардың бірі болып саналды. Жаулары оны рет тып-типыл қылып жойып жіберді. Сайрамның ортасында жатқан ашық аспан астындағы бірегей музейге келсеңіз, тарихтың лебін сезгендей боласыз. Бұл жерде орта ғасырлық Испиджаб қаласының орны сақталып қалған. Мен осы той бастады күткен едім. Тоже кім сенде де болып еді ғой? Иә. Той бастардағы екеуінің суреттерін көрдік. Типа мультфильм сияқты, аниматроник стильде сондай жасалып қойған. Бұл жерде де столда артық ештеме жоқ. Ол жақтың іші номерациясы басқаша екен. Немесе ал? Номерациясы басқаша екен. Алып тастау керек, немесе қосу керек деген сияқты. Мынау вообще ерекше екен. Иә. Обычно, но ерекше. Қыздар, сендердің өздеріңше жүргізіп жатқан саяси ойындарың бар сияқты. Бастарын қосылған кезде бәрі әдемі, бәрі ерекше, ал жеке шықсаңдар болды, бірден анау-мынау табыла кетеді. Подиумдағы баннермен кіреберісшідегі баннер екеуі бір-біріне үйлеспей қалды. Жаңағы жазуы Асылхан Сымбат дегені өте жіңішке жасалынған. Вообще не видно, көрген жоқ негізі. Жирный шрифтпен жазу керек еді или жанатын. Бәсекелес бикештер квест ойнап жүргендей болып, этностильдің белгілерін іздеуге құлшына кірісіп кетті. Наусы этностиль екен. Жадыраға номерогы қызып қойдым. Енді этностиль деген қызып қойатыр. Қалай болады? Біздің байқағанды салфетка и номерациядан байқадық, иә? Қонақтар отыратын столда этностильді көбірек байқадым, өйткені номеровта и салфеткада, сосын ассортидің ыдыстарының астында ою болды. Ыдыстары қарапайым. Вау дейтін емес. Мысалға біздің ресторанда бокалдары более басқаша ерекше болды. Бұл жақта кәдімгі стеклянный. Жарқанатқа барайық та. Кәйт? Мына отыр ғой. Суретке түсірген ба? Оформление ма? Бұл этностильге жата ма?
Қап Сымбатай, этностиль туралы айтқаның өзіңе сор болды ау. Мен негізі оған адамдар суретке түседі деп шығып өлең айтқан ба? Жақсы. Өздеріңіз қалайсыздар? Тойларыңыз құтты болсын. Қыздардың қызып кеткені сонша, Сымбаттың туысқаны тұрса да, мейрамхананы талқылауды тоқтата алмады. негізі көп рестораннан байқаймыз. Негізі қосылады ақтың арасында, иә. Кішкене Наверное, біздің ресторанда да сондай болды, иә? Көп түсті. темный көп болды походу ол жерде. Темный көп. көп ресторанда ше сахнаға істемейді ғой. Жоқ, мен жаңадан келдім. Менің бір жылдық стажым бар. 3 жыл. Ендеше отбасылық өмірден осынша тәжірибесі бар қонақтарды ыңғайлы орынға тезірек отырғызу керек қой. Біз өзімізді отырғызды негізі. Сол әпкесі. Рахмет. Жоқ, потом Рахмет. Жақсылап жайғасыңдар, енді мейрамхананың қалай безендірілгеніне баға беруге де болады. Мен оформлениеге қоятын бағам 13. Менің ресторанның оформлениесіне беретін бағам 13. Оформлениеға беретін бағам 14. Неге 15 емес? Жаңағы айтқан сол маленький минустар. Бізде оңтүстікте ондай шымылдықтың астында екі жеңгені қоймайды. Ол дұрыс болған жоқ. Негізі тек қана келін тұру керек. Біртүрлі өйткені олар босаға аттаған келін болғандықтан уже болмайды да. Положениялар сияқты ғой. Ыңғайсыз болып тұр. Басындағы жауып тұрғаны мен жағынан болды. Қаптан маңырап атады, дүріне алып, ашам делік көтереміз деген сияқты ғой. Жеңгелерінде кішкене шаштарынан ыңғайсыздық туғызды, Сымбаттың орамалы түсіп кетіп жатты. Чересчур болып кеткен сияқты. Өзі и так қиналып сәлем салады, еще анау басымен алысты. Әу сыншылар, қайда барасыңдар? Қазір домбыраны көп адам ащы болса да тыңдай бермейді ғой. Сол жағы кішкене бізге іш пыстырып жіберетін болды. Одан кейін іш пыстырып жүргеннен кейін отырып көрейік деп келістік. Бірақ сендерге беташарды жайғасып отырып тамашалау бұйырмаған сияқты. Не болып қалды? Айта беріңді. Отырып күшті болып тойды тамашалап, солай отырдық. Бізге салаттарын салып беріп, солай жеп жатқан кезде бір сол столға жайғасатын қонақтар келді да. Грубо сөйледі бізге, не үшін отырсыңдар, бұл жерге мынандай адамдар отырады деп. Нормально айтса, бізде нормально қабылдайтын едік. Ол енді кішкене көңілге де түсірді. Мәс саған, басты сарапшыларды дастарханнан қуып жіберіпті. Той иесінің туысқандары отпен ойнап жүр. Вообще мәдениетсіз, мәдениетсіз болды. Хотя біз үшеуі басқа жаққа отырса болады ғой, но бізді тұрғыз жіберіп, сендер жеп тастапсыңдар, ашқарақ сияқты деп. Тойға келген қонақтардың бізге деген отношениесі болды. Енді бізді таныған жоқ ол кісілер. Есесіне сендерді тойдың иесі таниды. Сразу мамасы байқап бізді алып кетіп, орын тауып берді ғой. Мен отпускай жетіп жүрмін сол жерде, қойшылайына деп. Нұргүл, сен тек өз атыңнан жауап берші. Ал басқа қыздар риза емес. Нормально орынға отыра алмады, өйткені анда шетте отырып қалдық. Біз ана жақта естімей қаламыз деген сияқты, көре алмай қаламыз. Енді живой көргенмен экранда көрген екі түрлі болады ғой. Сол жағынан кішкене ыңғайсыздық болды бізге. Мәс саған, төрешілердің көңіл күйі дәл қалыңдық шығатын кезде бұзылыпты. Бұл жақсылықтың нышаны емес. Невестаның шығуы күшті болды.
жаймен жүріп, өзінің әндерін айтып, отырғызып, сәлемін салғызып, барлығы орнымен. Бір ғана минусы болды. Бишілер қазақша киімде болды, ал музыка айтып жатқан әншілер нефтем киім болады ғой, сондай болды да. Баланы қарау керек болды, арасында жылап кетті, соған қарадым. Неге үндемей қалды? Настроение көтере алмай жатырмын мен. Нормально болды. Одан басқа да нәрсе көру керексің ғой. Потому что оның сөзі қатты дейді маған. Жеп тастағансыңдар, ашқарақ деген сөз жаман дейді да маған. Дианаға қатты тиді, кажется, түрі бұзылып, бүйтіп отыр, сөйлесем қарамай. Нұргүл, дұрыс айтасың, әлі талай нәрсеге баға берулерің қажет. Үндемей отыру ережемізге жатпайды. Образы әдемі екен. Фантазда не әдемі отыр, иә? Фирмалық стильдеріңді байқап қойдық. Бәсекелестеріңнің көзінше бәрін керемет дей береді екенсіңдер. Ал енді шындыққа көшіңдерші. Мен негізі қорқам, шынымен де. Сымбаттың көйлегі әдемі болатын шығар деп. Қараған кезде вау деп қарайтындай болады ма дедім. Более вау эффект күттім. Шлейфті, енді шлейфтің ол тек шыққан кезде ғана киіп шықты ғой. Мүмкін кішкене ұзындау болу керек бе, мүмкін бір кішкене блеск болу керек бе. Шашына кішкене украшениялар қосу керек еді, өйткені көйлегінде тас көп, шашында без ол үйлеспей қалды меніңше. Ол нәзік әдемі қыз ғой, өзіне әдемі тұрды, оның тастары жымшық, мен көйлегім, свадебный көйлегіме ұқсайды екен. Түсінікті. Диана көйлекті бағалар кезде сыпайылық сақтағаның осыдан екен ғой. Иә, тағы не байқадың? Сымбаттың қолына букет байқаған жоқпын. Букет болған жоқ ол кісіде. Букет болды? Әдемі, бірақ букеті болды. Қалыңдықтың гүл шоғын байқамауына қарағанда, Диананың ашудан көзі байланып қалған ау. Салаттарын түсінбей жатыр жоқ. Мысалы, мына салатын түсініп атқан жоқпын. Обычный салат бақой. Негізі хрустящий баклажан. Бірақ хрустящий баклажан бар, светло қосылмайды. Анау помидор огурцы салатын тоже түсінбей жатырмын, да? Майонезге араластырып қойған ба? Мен сүйсініп жеген салат болған жоқ. Цезарьді таныдым, ана 2 сағатта түсінген жоқпын. Цезарьдің дәмі, капусталары, ішіне қосатын сухариктер барлығандай езіліп кетеді ғой, бір көп тұрып қалады, или андай капустаны өлтіреді ғой, солай өліп қалғанда, андай кіршілдеп тұрған жоқ. Бірден андай тамағыма не істеп тұрып қалды да. Салаттың өзі ерте жасалып қойған сияқты болып тұрды. Капуста сол қалған ба, езіліп кеткен бірдеңе болды. Свежий болып тұрса күшті болатын еді десең. Тайский болды, иә? Иә, тайский болды. Мен оны жемедім бірақ. Мен де жеген жоқпын. Тайскийге келейік. Не үшін мен оны жемедім? Өйткені біз отырған столда бірінші басқа салаттың дәмін көріп жатырмыз, сосын біз тұрған жерден кейін екінші столға барған кезде ол жерде тайский қалмады. В основном негізі көп нәрсе қалмады, біз отырған кезде еттер уже салынып кеткен. Сыншылардың ашуы басылмай қойғаны осыдан екен ғой. Тамақ жетпей қалыпты, бірақ ренжіп жүрген жалғыз бұлар емес көрінеді. Жаңа барсам балалар ғой, ашуланып жылап жатыр да. Ойым бәрі суда болып жатыршы. Баланың ашуына көнді ма? Зорға көнді ғой. Қыздар, міне, сендерге де ашу басар әкеле жатыр. Қамыры идеальный, бірақ етін жеп көрмеді. Басында ет қатты екен деп ойладық. Но ет қатты емес, жұмсақтау, кішкене бөлгенге ыңғайсыз болды. Қамырдың дәмі өзінің дәмінде орнында, майы да орнында. Бірінші ыстық тамақ қыздардың көңілін жібіткен сыңайлы. Енді шоу бағдарламаны да көруге болады.
Бүгін келіндер бәйгесі сымбатты ұзатып жатыр. Біз саяхат жасауға құмар жандарды оңтүстікте жатқан Шымкент шаһарына шақырамыз. Бұл арадан Түркістан облысындағы ең көрікті жерлердің бірі Ақсу өзенінің шатқалына оп-оңай жетуге болады. Ол орталық Азиядағы ең үлкен және терең шатқалдардың бірі. Кей жерлерінде тереңдігі 500 метрге дейін жетеді. Шатқалдың ұзындығы 30 шақырымнан асады. Көктемгі тасқын кезінде Ақсу өзенінің суы көгілдір түске боялады. Табиғаттың осы бір керемет нысанын өз көзіңізбен көріп, ұлылығын сезініп, ерекше ләззат алу мүмкіндігін пайдаланып қалыңыз. Потолок ансамбль екен. Би шоудың бәрін потологын қойып тастады. Негізі бірінен кейін бір билеп, вау деп қалып қой. Мурашки болды да, кәдімгідей соны көрген кезде. Күшті алтын адамның киіммен шығып, қасындағы қыздар билеп, тым болып. Полностью билері, әндері барлығы қазақи нақышта болды. Типа бір патриоттық бір неме оятатын сияқты болды іштен. Той иелері Диананың сөзін естіп қойып, патриоттық тақырыпты барынша шарықтатып аяқтауға шешім қабылдағандай болды. Ал кеттік, қазақтың көк туы мәңгі желбірес. Ол қанат, сол қанат, бәріміз бірге қосылып айтайықшы. Кет бірге! Білмеймін, 4 адамды столға шығарып, туды көтергізіп қойып, тойда ондай нәрсе бола ма деп ойланып қалдық қой. Бірақ Жадыраның көңілінде патриоттық емес, сыншыл рух оянған сияқты. Енді ол тойға не в тему болған сияқты екен. Жиналысқа шақырғандай туды көрсетіп. Бұл құжат келесі жылы Алла қаласа, толығырақ куәлікпен болсын деген әумин деп қояды. Асылхан мен Сымбат неке қию ерекше болды. Потому что біз өзде 3 тойда да ондай ештеңе болған жоқ. Бір жағынан кішкене бізде бұндай болмаған сияқты еді деп те ойлап қалдық. Білмеймін неге мен ойыма келмепті соны жасау. Даже Нұргүлдің өзі досым деп тұрғанмен де кішкене ішінде ыңғайсыздық туады ғой. Менің тойымда бұндай нәрсе болмады, ол да болып тұр деген сияқты қызғаныш болады деп ойлаймын. Сендер қызғаныштың жетегінде отырған кезде Жадыра бәрін байқап үлгеріпті. Жаңағы неке қию кезі күшті болды, бірақ куәліктерін тапсыратын кезде стол болады, сондай болу керек. Енді көп жерде столмен көріп атқанымыз кішкене әдемілеу көрінеді ғой. Жадыра жеке саған арнап тойдың тортын үстелге салып әкеле жатыр. Торттың шығуы біз басында ондай торт күткен жоқпыз. Ана жерде просто тортта болып тұрдық барлық көзіміз. Тортқа деген қойылған акцент барлығы вау болды. Бірақ Негізі торттың ондай үлкені қажет емес деп ойлаймын. Енді ол шығын деп айта аламын, өйткені оғанда аз ақша кетпейді менің ойымша. өзгенің қалтасын уайымдап қайтесің? Өздері ештеңе уайымдамай-ақ алаңсыз билеп жүр ғой. Бір-біріне деген махаббаттарын білдіріп, күшті. Мен де қайттан билегім келіп кетті, екеуін көріп. Біз ойлағанымыз басында осы Сымбат пен Асылханның билеп жатқан музыкаға билейміз деп. Маған ұнады, но біздің мен күйеуіме үйдегі ұнамады ол музыка. Содан кейін басқа музыка тыңдадық. Сол жағынан кішкене біртүрлі болып қалдым. Мына музыканы біз билейін деп едік, билей алмай қалдық қой деген сияқты. Соңына қарай көп дым болып кеткен сияқты, біз көрмей қалдық уже. Арасында өздері бір-бірін таппай қалды ғой.
Асылған сымбатты іздеп жүр. Жадыраға күлкілі болыпты, ал кейбіреулердің күлуге шамасы жетпеген. жылағың келіп тұрған жерде прям бір қайтадан тойын жасап жүрсің ғой дейсің ғой тұрып алғанда жерде. Может қыз болғаннан кейін ба қызғаныштау болады. Сол нәрсе мен қатты ұстап қалды сол нәрсе менде ше. Менде ондай болмады ғой. Тағы да түсіргімге кетті ма? Иә, дәл сондай болды. И енді басында қуаныш айтып тұрмыз ғой, соңында кішкене негатив айтсақ, маған ұнамағаны айттым ғой. Жаңағы ма? Иә, біздің отырған орындығымыздан прям ауыздарына келген нәрсені айтып шыға жүргені ұнамады маған. Диана негативтің бәрін ұмытатын кез болды. Одан да билеші, Сымбаттың тойында шын көңіліңмен ойнап күлемін деп уәде беріп едің ғой. Сымбаттың тойында да белсенді боламын деп айтамын. Мен келесіне кішкене еркінде киім киіп, аяққа удобно аяқ киім киіп келемін мен Сымбаттың тойында. Мен ойлаймын, ол тойда бұдан да белсенді болып қатысамын деп ойлаймын. Қызғаныш болады ғой енді, тойдың басынан бастап аяғына дейін болды ол. Диана қызғаныштың бұғауына түсті. Бүгін ойнап күлуге шамасы жоқ. Ал күйеу жігіт керісінше бидің түбін түсіріп жатыр. Осындай қалыңдықты қолға түсірген үшін өз-өзіне дән риза сияқты. Асылғанның өздерінде биді жыртады екен ғой. Дұрыс қой, енді өзінің тойында өзінің көңілін көтеріп, үйленгеніне вообще қуанып жүрген сияқты. Әрине, ал сендер тілек айтсаңдар, қуаныш еселене түседі. Бүгінгі той Қазақстан бойынша көрінетін болады, яғни телеарнадан көрсетіледі. Келіндер сайысына қатысып отыр, біздің Асылхан мен Сымбат. Енді осы Сымбатпен бірге келіндер сайысына қатысып отқан біздің енді келіннің конкуренттеріне Айғайлап тұрып шақырды ғой, осы тойды деген телевидениедан көрсетеді деген сияқты шақырды. Мен қазір бірдеңе деп айта алмаймын, потому что менің өзімнің тойымда да сондай болды. Шақырды оларды, мен білмеймін, бірақ кім айтқанын. Қош келдіңіздер, есіміңіз? Диана. Ау? Жаным, сен келдіңіз бе? Есен біреу қыз екен. Енді әзілдеген шығармын, бірақ маған бір түрлі дейді, білпесің ғой деп мен өзім білемін ғой мысалы. Сымбат, Асылхан, жандарым бақытты болыңдар. Берекеге, шаттыққа, қуанышқа толы болсын. Балапандарың көп болсын. Тек қана бақытты бел. Басында ойлағанбыз, үшеумізді сөйлеседі деп ойладым. Сол жағын кішкене мен бір түрлі болып қалдым, потому что өзің тілегіңді дайындап келесің, екі жасқа бақыт тілеп келесің, но кішкене ыңғайсыз болып қалды сол жағы. Білмеймін ғой, біздің не үшін шақырды, бізге сөз бермесе. Үшеуі деп айтты да, бірақ біреу ғана сөйлесін деп. Я мен де тілек айтқым келді Сымбатқа. Онда тілектеріңді шоу бағдарламаның бағасымен жеткізулеріңе болады. Шоу программаға беретін бағам 15, өйткені маған барлығы көңілмен шықты. Мен шоу программаға беретін бағам 15. Менің шоу программаға қоятын бағам 13, себебі тамадалар тым созып жіберді. Екінші тамағы әдемі болған. Еті дәмі әдемі, картошкасын, етінің дәмінен қурады ғой өндіктің несімен. Сондай бір дәм шықты, күшті бір маған ұнады. Екінші тамақта микс болды, шығуының өзі ерекше болды. Дәмі де күшті екен. Жадыра, бүгінгі дастархан мәзірі туралы не айтар едің? Бұл тойда бәрінің дәмін татып үлгердің бе? Бізді менюда көп заттың тұзы көп. Еще мясной ассортиде еттердің майы көп. 2 салат желінген жоқ, соны өзгерту керек. Самса қамыры қаттылау болыпты. Яғни тазы қатты қылмаған, бірақ қатты да. Әйтеуір бағаны самсаның қамырындай қатты қылып қоймайтын шығарсыңдар. Енді мен столда менюға беретін бағам 10. Менің ас мәзіріне беретін бағам 9. Менюға беретін бағам 13. Бірақ енді өзімнің дастарханыммен салыстырғанда не вау. Сымбаттың көйлегі өзіне жарасып тұр, бірақ ұзын сияқты өйткені басып кете берді ғой.
көйлекті таңдауға барған кезде өздері қысқартып береді ғой, соны істеткенде дұрыс болар ма? негізі кірпік жабыстырған қатты қарай пушковой дей ма, бір күндік жабыстырса сондай кірпік болды ол кісінің де. Макияжында кірпігінің жасанды екенін көрініп тұр, өйткені тым көп кірпігі. Өзінің көзіне сай киініп. Жарайды, кірпік көргіштер. Қалыңдықтың бейнесіне қатысты шығарған үкімдеріңді күтеміз. Менің қалыңдықтың образына беретін бағам 11. Сымбаттың образына беретін бағам 8. Сымбаттың образына беретін бағам 14. 15-ке енді мен лайық көрмедім. Қорытындысын шығарайық. Қыздар дастархан мәзіріне 32 ұпай қойды. Қалыңдықтың бейнесі одан сәл жоғары бағаланды. 33 ұпай. Мейрамхананың безендірілуі 40 ұпай жинады. Бәсекелес бикештер шоу бағдарламаға 43 ұпай берді. Бәрін қосқанда сымбаттың тойы 148 ұпай жинады. Бұл әзірге Жадыраның тойынан кейінгі екінші орындағы көрсеткіш. Алайда шымкенттік той сыншылары мынандай қорытынды жасап отыр. Менде қызғаныш болып қалып, Нұргүл, Сымбат, мен үшеуміз бірімізге бәсекелес болып тұрған сияқтымыз. Осы 4 тойдың ішінен Сымбаттың тойы маған бәсекелес бола алады. Білмеймін, немесе мен немесе Сымбат жеңбей қалса, 2 тойдың бірі жеңсе, кешірім сұраймын әрине, бір әділетсіздік болатын сияқты. Ертең финал. Шымкенттік бәйгенің қалай аяқталғанын көріңіз. Қапы қалмаңыз. Ертең көретіндеріңіз. Бүйтіп күліп қарап сыртыңнан сондай болады екен бе? Барлығының бет-бейнесін көрдік. Ужас. Реакцияны көріп тұрған жер уже ашуланып кеттім. Это лапша. Операция не лайық. Шеттегі тупая сақтап қалып қалдым мен.